Бүгін Қазақстан халқы ассамблеясының 32-ші сессиясы басталды. Ертең мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен пленарлық отырыс өтеді. Бірінші күнде сессияның не айтылды? Ассамблеяның беделі мен берері не? Ашық алаңда талқылаймыз. Ассалому алейкум. Ең алдымен ассамблеяның бүгінгі сессиясының тақырыбына тоқталғым келіп отыр. Содан бастайықшы. Әділетті Қазақстан, бірлік, тұрақтылық, даму. Үштаған деп айтсақ болады. Қазір бүкіл әлемге жетпей жатқан осы үштаған тақырыбы жақсы. Ал не талқыланды? Қазір айтайық. Студия қонақтары, Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Ақбаржан Исмаилов. Қош келдіңіз. Иә. Үлкен міндет құтты болсын өзіңізге жүктеліп отырған. Филология ғылымдарының кандидаты доцент Владимир Шнайдер мырза. Парламент сенатының депутаты Әлішер Сатыбалдиев. Аманат партиясы Қарағанды облыстық филиалының төрағасы Бекзат Алтынбек. Және Қазақстан қоғамдық даму институты басқарма төрағасының орынбасары Әсем Қайдарова. Барлықтарыңыз қош келдіңіздер. Енді шынын айту керек, елімізде үлкен саяси өзгерістер жүргізілді. Ассамблеяның ішінде де мінекей реформалар жүріп жатыр деп айтсақ болады. 1995 жылы ассамблеяның негізі қаланды. Одан бері қаншама уақыт өтті. Сол кездегі ассамблеяның миссиясы қандай еді? Бүгінгі міндеті жүктеліп отырған. Осыдан бастайық мәселені. 95 жылы ассамблея құрылған кезде бұл ең басты міндеті президент жанындағы кеңес беру органы болып табылады. Яғни Қазақстан қоғамындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету. Ең басты миссиясы ол Қазақстан қоғамындағы тұрақтылық. Қазір де ол Қазақстан қоғамындағы тұрақтылықты, яғни бірегейлікті сақтау болып табылады. Бүгінгі күнде де ол күн тәртібінен өзекті мәселелер өшкен жоқ. Енді бүгінгі тақырып ең өзекті, бүгінгі күн үшін ең маңызды тақырыптардың бірі деп есептейміз. Бүгін міне республикамызда үлкен саяси оқиғалардың шоғыры осы әр сәуір айының соңғы аптасында күтетін үлкен бұл саяси жаңалық Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті 32-ші сессиясы. Енді мен енді осы кейінгі 20-шы сессиядан беріп қатысып келе жатырмын десем, биыл 12-ші сессияға қатысып отырмын. Өзгерістер орасан зор. Жаңа формат таңдалған. Бүгін біз сессияның келген уақыты төрағаның баяндамасын тыңдап, жәдемі концерт көріп, содан ой пікірімізді әлеуметтік желі арқылы білдіріп кететін болсақ, бүгін біз сессиядан бір күн бұрын сессияда ұсынылатын тақырыптар жайлы әр пленарлық секцион жұмыстарды әр өзі пікірлерімізді білдіруге толық мүмкіндік алдық. Үлкен мәселелер талқыланды. Жаңа өзіңіз айтқандай, бұл енді жаңа Қазақстан, бірлік, тұрақтылық, бұл даму. Енді бірлік бар жерде тұрақтылық, тұрақтылық бар жерде даму, ол міндетті түрде болады. Сондықтан бұл біздің бүгін жаңа әділетті Қазақстан үшін, жаңа Қазақстан үшін ең басты нақты жолға осы бізге қажетті ұғым деп есептейміз. Енді біз көп ұлтты мемлекетпіз деп айтамыз. Сондықтан енді ассамблея ол халықтардың арасындағы ынтымақты, бірлікті сақтау ол қажеттілік. Сондықтан енді Қазақстан халқы ассамблеясы бүгін өзінің міндеттерін абыроймен ақтап отырған үлкен саяси институттардың бірі және бірегей. Ол мақсатына жетіп келе жатыр. Біз енді осыдан 95 жылғы қандай мақсат қойса, осы 30 жылдың ішінде өзінің мақсатына толық жетті. Енді біз жаңа қарқын алуымыз керек, жаңа мүддемен жұмыс жасауымыз керек деп есептейміз. Мен енді 95 жылы құрылғанда небәрі 22-дегі азамат едім. Сол кезеңде мен бұл ассамблеяның құрамында болғым келетін. Осының жұмыстарын ерекше қызығатымын. Сол кезеңде мен айтатымын, неге осы басқа ұлттар ғана осыған көп барады? Неге қазақтар біздер бармаймыз деп? Ал уақыт келе, қазір бұл Қазақстан халқы ассамблеясының құрамында мемлекет құраушы ұлттың басым көп екендігі міне бүгін уақыттың өзі көрсетіп отыр. Сондықтан біз қазір халықтар емес, Қазақстан халқы, біз бір халықпыз. Бір мүддеде жұмыс жасауға міне дайындық бізде бар. Жаңа Қазақстан осы бір мақсатта, бір мүддеде құрылады, дамитындығын уақыт өзі көрсетті. Енді бүгінгі пленарлық мәжілісте айтылған әрбір мәселе ертең оны ұсыныс пікірге осы ассамблея төрағасы Қазақстан Республикасының президенті өзің ой пікірін білдіріп, біздің бүгінгі айтылған пленарлық секцион жұмыста айтылған ұсыныстарымызға жалпы жауап беріледі,
нақты нүктесін ертең естиміз деп есептеймін. Қорытындысын. Айтылады. Енді ертең айтылады. Өйткені біз бүгін міне мемлекет басшысы осындай үлкен мүмкіндік жасаған, екі күндік осы сессияны ұйымдастырған үшін мен ассамблея мүшесі ретінде үлкен алғысымды жеткізгім келеді. Біз айттыңыз ғой, ішімізден ойлап келген дүниенің бүгін бәрін айтуымызға, ойымызды ортаға салуға толық мүмкіндік алдық. Рахмет. Жаңа Бекзат Мырза айтты, жаңа форматта өтті деп. Расымен де мүлдем басқа форматта өтті. Ол мыңнан астам делегат қатысты. Одан бөлек мысалға панельдік пікірталас ұйымдастырылды. Әлшен Мырза, осы пікірталастарда негізінен қандай мәселелер көтерілді бүгін? Мәселелерге тоқталмай тұрып, сіздің бірінші сұрағыңызға жауап бере кетсем. Өйткені барлығы бір тізбекте тұрған нәрселер. Ассамблея не үшін құрылды? Кешегі ассамблея мен бүгінгі ассамблеяның айырмашылығы неде деген заңды сұрақ. Заңды болғаны құрылған кезде Қазақстанның этностарының құрамы қандай болды. Міне осы мәселеден басталды. Бүгінгі таңда көп деген сыни пікірлер айтылып жатады. Ассамблеяның іс-шаралары тек қана жаңа салт-дәстүрлер, би, жаңа тойлары, тағамдары сонымен ғана шектеліп жатады деп. Кешегі күннің ассамблеясы сол болды. Ол қажет болды. Өйткені әр этностың өзінің ерекшелігі, әр этностың өзінің күші қай жерде, руханияты қай жерде, міне сол білу керек болды. Бүгінгі таңға дейін ол нәрсені білдік, барлығын пайдалысын алдық. Енді бүгінгі ертеңгі ассамблея, бүгінгі таңдағы ассамблея не? Міне бүгінгі панельдік отырыстар барысында мен осыған көз жеткіздім. Ол жерде негізінен алынған панельдік болғаннан кейін негізгі басты-басты сұрақтар болды, интенсив болды. Мен өзім интенсив жағына қатыстым. Ол жердегі жалпы ұлттық бірегейлік мәселесі Қазақстан азаматтарының, тұрғындарының. Екіншісі, мына өңірлердегі ассамблеяның әл-ауқаты, қалай дамытамыз деген мәселелер болды ол жерде. Бір ғана мысалдан жаңағыдай қалай қызық болғанын айтып өтейін, бір сағатқа кешеуілдеп бітті. Оның өзінде әрең модераторлар тоқтатып, жаңағыдай кешірім сұрап, шулап барып тоқтаттық. Бұл жердегі мәселелер, қазақ тілін меңгеру мәселесі, бүгінгі таңда ауылда, қалаларда қалай жүзеге асып жатыр. Мынау этнос өкілдері, орыс тілді этнос өкілдерінің өзі өздерінің балдарын оқытуға, қазақ тілін меңгеруде қандай кедергілер бар екенін айтып тұр. Мен осылардың барлығы бүгінгі панельдік жиналыстар айтылды. Мен қуанатыным осы мәселе. Бір ғана мысал айтылды, сол жерде бір орыс этносының өкілі өзі мынау кітапханада жұмыс істейді екен. Қазақстан бойынша 11 мың кітапханалар желісі бар дейді. Бірақ ассамблея немесе басқа да ұйымдардан шығатын кітаптар 4000 нұсқамен шығады дейді. Бізге кітап жетпейді дейді. Біз мемлекеттік тілді үйренеміз десек, кітап жетпейді дейді. Мұның осының өзінен бүгінгі күндегі мына ұлттық бірегейлік мәселесі осынан ашылды көрінді деп ойлаймын. Негізгі атқарған жұмыстар сол, одан кейінгі сол жерде мына ассамблеяның құрылымдары бар, аналар кеңесі бар, ассамблея жастары бар, ақсақалдар кеңестері бар, жаңадан құрылған. Солардың жұмысын бәрін қалай бір ізге түсіреміз? Ол жерде бір кемшілік те айтылып өтті. Бұл кемшілік бір өңірдің, бір облыстың, бір қаланың атқарып атқан жұмыстардың тәжірибесін басқаларға үйренуге бір алаңы жоқтығы. Тәжірибенің алаңы. Иә, форум өткізу, семинарлар өткізу мәселелері сол жерде келген қонақтардың, делегаттардың тарапынан ұсынылып отыр. Ойлаймын, жаңа ертеңгі мемлекет басшысы ассамблея төрағасының айтатын сөздерінің ішінде осылар енгізіледі және бір жылдық біздің іс-шаралар жоспарымыз сол жерде бәрі қаралады деп. Ақпаржан Мырза, сізде толықтырып өтсеңіз енді. Мен өзім мынау Қазақстан халқы ассамблеясы құрылғанда 8 жаста едім. Бірақ та біздің отбасымыз, мынау менің әкем өзі бірінші күннен бастап Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі. Сондықтан Яхия Қажы. Иә. Ол кісі бірінші күннен бастап осы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі, әрқашанда белсенді қатысып жүрген. Сол үшін біз өмірлік тәжірибеде көріп жүрдім өзім. Және де мынау оқуды бітіріп келгеннен кейін шетелден өзім 5 жыл бұрын Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі болдым. Енді мен мына өзім көп енді адамдар ойлайды, бұл Қазақстан халқы ассамблеясы басқа этнос өкілдері үшін арналған деп. Бірақ та ол олай емес. Қазақстан халқы ассамблеясы ең бірінші бұл қазақ халқы үшін. Қазақ халқының қанатын астында барлық этностарды жинау. Сондықтан мына және өзгерістерді айтатын болсақ, көп өзгерістерді көріп жатырмыз. Мен бүгінгі сессияда жалпы өзгеше өтіп жатыр. Оның алдыңғы сессияларда мен болдым. Өткен жылдан бастап
басқаша форматта өтіп жатыр. Бүгінгі форматтың өзі өте қызықты болды, диалогты болды. Жаңа Алишер бауырымыз айтқандай, адамдар микрофонмен бөлісті азаматтар. Иә, тәжірибелермен бөлісті. Мәселелер айтылды. Шешу жолдары ұсынылды ғой. Шешу жолдарында ұсынылды, сондықтан да өте мынау ашық болды. Содан өзгерістер өте көп. Және де соған мысал ретінде мен жастар келе жатыр көбінесе, сол жастардың бірі мен өзім. Сондықтан мен ойлаймын, алдағы жасайтын жұмыстар көп. Жаңа айтып жатсыңыз ғой, кейде сын айтылмай тұрмайды деп. Неге? Сын айтылғанда да біз енді ол қаншалықты дұрыс сын, оған мән беруіміз керек. Енді мынау бюджет тарапынан көп құрбар ақша бөлінеді деп айтылып қалады кейде. Осы жағына бір тоқталып өтсеңіз, негізінен қандай мәселелерге ақша бөлінеді? Бұдан бөлек мысалға біз енді ассамблеяның не істеп жатқандарын қазір жеке-жеке жік-жікпен талқылаймыз. Өйткені бұл жерде сіз жаңа айтып отырсыз ғой, тәжірибе алаңы жоқ ортақ депші. Бұдан бөлек мысалға ассамблеяның жұмыстарын насихаттайтын алаңда ашылық ететін сияқты. Не істеп жатқанын, әлеуметтік желі болсын, басқа да бір платформаларда насихаттау жұмыстары сәл-пәл төмендеу секілді. Біз оған қазір тоқталамыз. Одан бөлек мына жаңағы бюджет мәселесін айтып өтейікші. Иә. Бюджет мәселесіне келгенде, иә, жабық ақпараттар, оның барлығы өзіміз сенатқа келгеннен кейін, міне бір айға әлі толған жоқ, бюджет бекітілді. Бірақ 25 жылдарға. Иә, мен айтпақшы болғаным міне осы, ассамблеяның бюджеті 50%-ға жақын қысқарды. Ал негізгі ол жерде ішін қарап шығатын болсақ, ол қаражаттар қайда кетеді? Қазір ол нақты сомасын айтып мен шатаспай ақ қояйын. Ол жердегі бірақ негізгі назар аударатын нәрсе, ол жердегі өңірлердегі, облыстардағы, қалалардағы достық үйлері бар. Сол достық үйлердің барлығы ассамблеяның меншігіне берілген. Және соны күтіп ұстау үшін оны жылытуы бар. Оның қарауылы бар, басқасы бар. Міне осындай негізгі шығындардың барлығы соған бағытталған. Ал енді этномәдени бірлестіктер бар. Олардың өткізетін іс-шаралары бар. Оларға қарайтын болсақ, бүгінгі нарық бағасымен қарағанда тиын-тебен. Әлішер мырза, одан бөлек бізден мысалға көп ұлтты ауылдан шығып өскен азамат, біз мына көп жағдайда жаңағы сіз айтып отырған этномәдени орталықтарды сол жергілікті азаматтар өздері қаржыландыратынын да білетін шығарсыз, иә? Осындай ғой. Бір мысалы бүгінгі таңда енді көріп отырсыздар, бір үлкен іс-шараға бір әртісті апаратын болсаң 3-4 миллион ақша төлеуің керек. Ал этномәдени бірлестікте ол жоқ қой. Олар қалай не істейді? Олар өздерінің қасында жаңағындай талантты сондай бір жастар бар, соларды шығарады басқа ұйымдармен. Ал ассамблея жағынан оның бәрін төлей алмайды. Жаңа сұрағыңызды өте дұрыс айттыңыз. Тәжірибе алмасуға алаңдарды болмауы бір жағы осы қаржының жетіспеушілігінде. Ассамблеяға көп ақша берілетін болса, конечно, олар барады, өткізеді, жаңағыдай Шымкентке барып бір форум өткізеді, одан кейін келіп жаңағыдай Астанада бір форум өткізеді деген сияқты. Аналар кеңесі бойынша арнайы бір жиналыс өткізіп, соның барлығын ұйымдастыруға мүмкіндік алады. Ал енді әлеуметтік желіге келетін болсақ, бұл жерде ассамблеяның алаңдары бар, парақшалары бар. Бұл жердегі кемшілік осы күнге дейін біздің этнос өкілдері де, ассамблея мүшелері де, ассамблея қажет емес, немесе басқа кері тартпа әңгімелер болған кезде бұғып қалатынымыз бар. Бүгінгі жиын барысында осы мәселе этнос өкілдерінің тарапынан айтылды. Мен қуанып отқан нәрсе міне осында. Бүгінгі таңда Қазақстанның тәуелсіздігі немесе басқа бір тұтастық мәселесіне кері шығып жатыр ғой әлеуметтік желілерде. Осыларға тиянақты түрде ассамблеяның Қазақстанның заңдық жағынан жаңағындай қарсы бір қимылдар көрсету, оларды жаңағындай ақыр бюджетті қозғадық қой, жасыратын түгі жоқ. Бірден айта кетейік, мысалға мемлекет басшысының сіз ассамблеядағы Қасым Жомарт Тоқаевтың орынбасарысыз. Қасым Жомарт Тоқаев қоғамдық бірлестіктердің бәрінен шығып кеткен, білесіз, иә? Тіпті партияның төрағасы емес, иә? Сіз жалғыз орынбасарыз деп айтсақ болады ғой енді Қазақстан халқы ассамблеясындағы. Сіздің жалақыңыз қанша алып отырған? Жалақы бұл жұмысымда, иә, жоқ. Сол сұрап отырмын ғой, айтайын. Иә, иә. Бұл жұмысымда жаңағы жалақы жоқ. Бұл қоғамдық жұмыс болғаннан кейін жалақы жоқ деп айта аламын. Ашық. Жоқ, жауапкершілік үлкен ғой сізде мысалға. Әлбетте. Сізде нені таландырады сонда жұмысқа деген? Елім үшін, халқым үшін қызмет жасау. Сенім. Мен бір қызық нәрсе айта кетейін. Бір қызық нәрсе айта кетейін. Өте маңызды деп ойлаймын. Біз әдетте мысалға осы өзге ұлт өкілдері дегенді этнос өкілдері деп айтып жатамыз, иә. Не істеді дегенде жаңағы тағы да ақпараттандыру мәселесіне келіп қалады осы жерде. 2015 жылы, иә, қателеспесем, сіз Сауд Арабиясында оқыдыңыз, иә? Солай ма? Дұрыс. Сауд Арабиясында ұлттар көрмесі өтті.
63 ұлт қатысқан. Біздің мемлекетімізде ешкім көрсетпеген ана жерде. Бірақ осы Ақпаржан мырза өз ұйымдастырып, қазақтың киіз үйін тігіп, тамағын қойып, ұлттық киімін киіп, әлемдегі территория жағынан ұлттар мен этностар көп орналасқан мемлекеттің бірі, мұсылман осынша пайыз мұсылман шоғырланған деп көрсетіп, бірінші орын алған. Солай ма қателеспесем? Білесіздер ме осы ақпаратты? Қазақстан бірінші орын алған. Қазақстан бірінші орын алған. Қазақстан бірінші орын алған. Білесіздер ме осы ақпаратты? Мысалға. Бүгін біліп тұрмыз мысалы. Сол үшін рахмет айтамын. Бұл сол 2015 жылы мынау Сауд Арабиясы Мадина қаласында дүниежүзілік мынау көрме болып өтеді. Әрбір мемлекет өзінің бүкіл салт-дәстүрін, мәдениетін, қазіргі жағдайын көрсетіп, сондай бір 3 күндік дүниежүзілік жаңа көрме өтті. Ол көрмеге ниеттеніп, өзім басшы болып, қасымда тағы бір өзіміздің жігіттер, бауырларымыз бірге болып, Дінмұхаммед деген бауырымыз бар. Бірге болып, мынау өзіміз барып, өзімізді қатысамыз деп ниет білдік. Иә, 2-3 азамат. Сөйтіп, мынау олар бізге бір орынды берді, Қазақстан деп. Енді былай қарады, былай қарады, қатыспаған деп. Сонымен барып, рұқсатты алғаннан кейін Қазақстанға звон, телефон шалып, әкемізге айтып, әкеміз осы жерден бүкіл қазақтың салт-дәстүрдегі бүкіл домбырасы бар, басқа бар, қазы бар, қарты бар, шұрық, барлық қымыз бар. Иә, барлығын жіберіп, өзіміз сол жерде кигіз үй жасап, иә, кереметтей дастархан, шаңырағымызды әдемілеп, кереметтей қазақи нақыштағы шапандарымызды киіп алдық. Сонымен көрме 3 күн болды. Ол жерде енді үлкен бір мықты дайындалған мемлекеттердің бірі Турция, түрік мемлекеті болды. Енді былай айтсақ, ол кезде біздің студенттік кезіміз. Біз мұнан барлығын қолдан өзіміз жасадық. Ал басқа мемлекеттер, мысалы, мынау Турция, оларға демеушілері болды. Мынау Дианет, түрік авиакомпаниясы болды. Қаржыландырылды. Қаржыландырылды, керемет. Индия болды, басқа болды. Ал біз өзіміздің қолымызбен барлығын жасап, дайындап, үйде келіндеріміз тамақты да барлығын қазақтың жаңағы кереметтей тағамдарын. Сөйтіп бір сөзімден айтқан кезде бірінші орын алдыңыздар ғой. Алдық. Дауыс берілді ма, жоқ әлде қалай ол? Иә, ол жерде 3 күн мынау журилер, олар жасырын келеді. Бүкіл халықпен бірге келеді 3 күн. Ол жерде сол 3 күн өткеннен кейін және де бір керемет оқиғаны айтып берейін. Ол жерге мысалы сол үлкен көрмеге мынау тақ мұрагер, қазіргі корольдің баласы Фейсал бен Салман келді. Иә, ол кісі мынау келгенде ешкім еш шаңыраққа кірмейді, бірақ та келіп көріп өтеді. Сол кезде біз қазақтың шапанын киіп шықтым әдемі. Ол кісі көріп, сол шапанға келді де көрді. Шапанды қолмен ұстап, бұл шапан қолмен тігілген ме деп. Мен айттым, иә, бізге жоқ па? Мен айттым, бізге кіріңіз, бар дедім сізге. Сөйтіп ол кісі мынау Қазақстан ең үлкен ислам мемлекеті деп жаздым ғой, соған қатты мән берді. Қалай деп, мен айттым солай. Мінекей, бірнеше адамның бір елді таныта алатынының жарқын үлгісі деп айтсақ болатын шығар. Тағы да рахмет айтқымыз келеді өзіңізге. Енді бізде үзілістің уақыты келіп қалған екен, содан кейін де өзекті мәселелеріміз бар айтатын. Үзілістен кейін ораламыз, қымбатты көрермен. Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен. Еліміздің басты саяси бағдарламасын әрі қарай жалғастырсақ, жаңа Ақпаржан мырза, ойын аяқталмай қалды дедіңіз ғой. Иә, мен айтып кететін мәселе, мысалы, біз Қазақстанда ғана емес, яғни шетелде біз әрқашанда қазақстандық, қазақ деп жүреміз. Мен өзім мынау кеше президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы мынау ауызашарда бір кереметтей мен өзі жүрегіме батқан сөз. Бұл мынау біздің қазақтың кереметтей нақыштағы киімдерді біз мынау Наурыз болсын, басқа мейрамдарда ғана емес, әр күнімізде киіп жүру керекпіз деген сөзді айтты ол кісі. Сол сөзбен мен әрқашан, мен одан да сол Сауд Арабияда оқып жүргенде мынау университетте қай шарасы болмасын, қаладағы көп шараларда мен әрқашанда қазақтың кереметтей нақыштағы шапанын киіп барлық жерде өз елімізді көрсетіп жүрген азаматтың. Сондықтан мен айтайын, сол Қазақстан халқы ассамблеясы міне сондай бірлікке шақыратын, осы мен айтуға болады.
бөлінуге емес, бірігуге шақырады. Владимир Мырза. Ойды жалғастырайын ары қарай. Негізі бүгінгі өткен алғашқы ассамблеяның сессиясының күнінің бір өзекті орталық мәселесі қалай дегенмен де осы қазақ тілі туралы болды деп ойлаймын өз басым. Өйткені мінбеден сөйлеген спикерлер бар. Орыннан сөйлеген адамдар, оның ішінде жаңа әртүрлі ұлттың өкілдері осы қазақ тілінің проблемасын көтерді. Бұл жаңа басында бір сұрақ қойылды ғой, бұрынғы ассамблея қалай болды, қандай болды, қазіргі ассамблея қандай болды деп. Шын мәнісінде бұрынғы қоғамдық келісім институт ретінде қалыптасқан ассамблея бүгін Қазақстанда өткізілетін саяси реформалардың жүзеге асырылуына ат салыса алатындай, үлес қоса алатындай үлкен сонда маңызды бір органға айналды. Сондықтан бұндай органның бүгін қазақ тілінің тағдырын көтеруі ол өте құптарлық мәселе. Оның ішінде жаңа жаппай шын мәнісінде жаңа басында өзіңіз айтып кеттіңіз, тақырыптың өзі бірлік, тұрақтылық, даму деген үш сөз бұл қазақ үшін өте қасиетті сөздің бірі ғой. Соның өзі мысалы біріншісі бірлік деген жаңа ғасырлар қойнауынан келе жатқан ұлағатты қасиетті сөз. Осы бірліктің негізі ол Қазақстандағы ортақ тілді қалыптастыру. Мен қосып кетсем. Қазір бізде бір көкпаршы бала бар. Бұл неміз? Владимир Мырза. Көріп қана қоймай, мына ассамблея сол баланың атын астына ат мінгізген. Шығарыңыздаршы. Видеоны шығарсаңыздар. Сүйінші ағайын Қазақстан халқы ассамблеясы Никошамызға ат мінгізіп жатыр. Міне, қандай тамаша, қараңыздаршы. Пах, пах, пах. Уай, сам. Қалайсың, Николай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Қалай болды көп бар? Жақсы болды. Атын қалай екен? Күшті, жақсы. Жарып кіріп отырмын. Қазақ еліне рахмет айтамын. Осы ассамблея, рахмет сіздерге. Осындай керемет ат сыйлап отырсыздар маған. Бәріңізге алғыс. Тілімде отыр. Сол қолдап отқандарыңызға мен сол рахмет. Жүрегің елжірейді. Өзіңе жас үйірледі шыны керек. Бәрекелді дейміз. Мына біріншіден мына баланы тапқан блогер азаматқа Николайдың өзіне де ешкім алаламай, мысалға бөліп жармай қазақпен тең бірдей көкпар тартысып жүр. Бәрімізге бірдей осылай тілді үйренуге не кедергі деген сұрақ туады. Біз бізде көп жағдайда жаңағы бір кішкентай ғана бір қабағымыздың түйілуі, көңілге кірбің ұялауда осы тілдік мәселеге кеп тіреліп жататын жасырын емес қой. Владимир Мырза. Жаңа көрсетіп отырған бұл керемет бір қарапай мысалдың бірі. Негізі халықтың құрметіне ие болу, халықтың назарына ілінудің бірі ол қазық. Мың баланың ішінде бір бала жүр. Ешкім алалап жатқан жоқ оны. Николайдың неміз екен де білмейді екен мысалы, керек десеңіз, ауылдықтар. Өз айтпаса дейсіз. Өз айтпаса. Иә. Халықтың құрметіне ие болу деген осы ғой. Бұл жерде қарапайым үлкен бір ерлік жасап қажет жоқ. Бір елде, бір елдің азаматы болғаннан кейін сол елдің тіліне, мәдениетіне, салт-дәстүріне көрсеткен құрмет үшін халықтың алғысы бұл балаға берілген. Бұл орайда мен үнемі айтам, мысалы мен неміс халқының өкілімін, мен жалпы білім беру жүйесін Қазақстанда қазақ тілінде болғанымды қалаймын. Өйткені мен ол жүйеден өттім, бірақ мен қазақ тілінде білім алғаным менің орыс тілінде сөйлеуіме, немістің тілін, мәдениетін, әдебиетін меңгеруіне ешқандай кедергі болған жоқ, ешқандай қысымдық көрсетілген жоқ оған. Оның бәрінде білесіздер, Қазақстан ассамблеясының арқасында үлкен мүмкіндік, қолайлы жағдайлар туып отыр. Неге енді біз бір халық боп, шын мәнісінде болашақта бір тұтас ел, мемлекет ретінде ортақ бір мемлекеттік тілді шын мәнісінде халықтық тілге айналдырмасқа? Міне, соған үлгі жаңағыдай мына жас өспірімдер, жас балалар. Қосып кетсем бола ма? Біз әлеуметтік зерттеу жүргізген едіміз осы этностардың арасында. И сол кезде олар айтты, біз жаңа өз тілімізде оқығанмен мектепте, бірақ мемлекеттік қызметке бару үшін, қоғам үшін бізге қазақ тілі қажет. Олардың барлығы мектепте қазақ тілінде оқып, қазақ тілінде білім алуға дайын. Қазақ тілі қазақ елінің болашағы деп санайды. Екінші бір мәселе, мысалы ассамблеяның жұмысына сын деп айтқан сіз, өйткені қоғам түсінбегендіктен сын етеді. Ассамблеяның жұмысын жаңағы мерекеге байланысты айтты, бізде осы этностардан сұрадық, сіз қандай мерекені тойлайсыз дегенде, олар Наурыз мейрамын атап көрсетті. Мысалы ең бірінші, барлық этностар үшін жаңағы тіл мәселесі, Наурыз мейрамы, барлық құндылықтар бізде ортақ Қазақстан халқы үшін, бірегейлігіміз үшін ортақ болып табылады. Енді біз ортақ қажеттілікті көп жасауымыз керек. Қажеттілік бар жерде ол жаңағы
мен жана қазақ тілі орыс тілі деген емес, біз жалпы мемлекеттік тілдің жалпы халықтық тілге айналуына мүмкіндіктерді аз беріп отырмыз. Біз кез келген жағдайда мен айтам, не нәрсеге болса да махаббатпен жеңуіміз керек. Ол басқа ұлттың, халықтың біздің тілге деген махаббаты бар. Абайдың өзі айтқан емес пе? Сол бауырым деп сүй, адамзаттың бәрін. Сонда солардың махаббатын біз агрессияға айналдырып алмауымыз керек. Ол жаңағы қаталдылық, ол қатал жүйені туғызады. Сондықтан ол махаббатпен, нәзік сезіммен тіл үйренуге деген шынайы құрметін біз басқа нәрсеге айналдырып алмауымыз керек. Сондықтан бүгінгі көтерілген басты мәселе мемлекеттік тілдің оқытылу жайында оның сапасы жөнінде үлкен мәселе көтергенде осы ассамблея мүшелері. Бұны алдағы уақытта бүгін міне панельдік үлкен пленарлық жиынға ағарту министрі қатысты. Бұл жөнінде нақты шешімдер болады деп мен ойлаймын. Жалпы бүгін айтылған мәселенің барлығы ол өмірдің өзі тудырған, айтып отырған мәселе. Аспаннан ештеңе жауған жоқ. Артық нәрсе айтылған жоқ, тек елдің ішіндегі бірлікті сақтау үшін мынау мемлекеттік тілдің қанатын жайып бекіту. Осы мына спикерлерге осы тұста Бекзат мырза рахмет. Дұрыс жеткізе аламын ба екен сұрағымды деп ойлап тұрмын. Мемлекеттік тілдің мына сіздердің өмірде осындай азамат болып қалыптасуларыңызға, осы күнге жетуіңізде бір қандай да бір рөлі бар ма атқарған? Әрине бар. Көрдіңіз бе, мен жалпы негізі жастармен жұмыс істегеннен кейін жастарға әсіресе басқа ұлт өкілдеріне айтамын. Қазақ тілін білу, қазақ тіліне деген құрмет сіздің ертең мансабыңызға үлкен жол ашады. Өйткені біз өзіміз қазақ тілінің нәтижесінде мен мынандай да сұрақ қояр едім қарапайым. Егер мен қазақ тілін білмеген жағдайда мен осы студияда тұра алмаймын. Қазақ тілін білмеген жағдайда мен мысалы мынау қоғамдық жұмысқа араласып, мынау тілдің тағдыры мәселелерін талқылайтын, жүзеге асыратын шаралардың қақ ортасында жүрер ме едім? Жоқ болмаса, қызметімді өсірер ме едім деген сұрақтарға жауап бергенде, әрине, үнемі жастар оны білу керек басқа ұлт өкілдері. Қазақ тілі ол әр жас болашақ Қазақстан құраушы азаматтың ол болашағы, ол болашақ мансабы, болашақ сый құрметі. Сондықтан, әрине, қазақ тілін білу, мемлекеттік тілді білу бұл ең бірінші мәртебе болу керек. Жұрттың да ақыласын оятады. Негізі енді қызмет мәселесін айттыңыз ғой. Қызмет Қазақстанды нарыққа қажетті қызметкер болып келетін болсаң, нағыз білікті маман болатын болсаң, сен өмірде өзің орның табасың. Жоғары айлық алатын қызмет орның болады. Өмірде де жаңағындай карьерлық өсу баспалдақтарын жүріп өтуге мүмкіндік болады. Қазақстан мемлекетінде қазақ тілі негізгі орта жаңдай басты мемлекеттік тіл статусында тұр. Егер сен қазақ тілін білетін болсаң, әрине, бұл жерде бір философияның басқаның да қажет жоқ. Өмірдің өзі қажеттілік, нарық соны талап етіп отыр. Өмір талап етіп отыр. Кезінде статистикадан жаңағы мәліметтер бойынша тәуелсіздік алған кезде 30%-ға да жетпейтін қазақ тілін жаңдай меңгерген, иә, қолдану аясы. Бүгінгі таңда керісінше айналған. 70-80%-ға дейін кетті. Енді орта мәселесі бар бұл жерде. Өзі көп деген осы ғой. Иә, көп деген жаңағыдай қазақ тілін үйренгіміз келеді дейді, бірақ ортақ жоқ дейді. Осындай мәселелер бар. Мен өзім енді оңтүстікте туып өстім, сол жақта жұмыс істедім. Ол жердегі славян ұлты, орыс ұлты басқалармен сөйлесетін болсаң, олардан көнерген екі қазақтың сөзін үйренесің. Орта бар ол жерде. Ал енді мына Астанаға келіп тұрмыз, бұл жерде орта сәл тарылды. Әттең ай дейсіз ғой. Орысша үйренуге тура келіп отыр. Мына осындай жағдайлар ғой. Мен мына жерді қоса қояйыншы ортаға байланысты. Орта негізі қажеттілікті қалыптастырады. Мынандай сұрақ бар. Қандай әдістеме, әдетте жиі қойылатын сұрақ, қазақ тілін тиімді меңгерудің қандай әдістемелері бар дейді. Әдістеме бүгінгі таңда көп. Мен анау мектеп мұғалімдерін позициясын ұстағым келеді. Шын мәнісінде мектептен үнемі мектеппен араласатын адаммын. Әдістеменің қандай түрі? Бәрі қазақ мектептеріне енгізілген. Дегенмен, егер де біз айтып тұрған орта болмаса, ешқандай әдістеме көмектесе алмайды. Өйткені қазір қазақша білетін басқа ұлт өкілдерінің бәрін алыңызшы. Оның бір үлгісі жаңа Николай. Бұл мектепте үйренген жоқ қазақ тілін. Ортада жүріп үйренді. Сондықтан мысалы қазіргі ассамблея, бүгінгі жиналыста мен түйген түйінім, біздің көп ұлтты Қазақстан
қазақ тілді мәселесіне келгенде пісіп жетілген тәрізді. Енді осы ассамблея өзінің болашақ жұмыс бағытында қазақ тілін меңгеру, осы орта қалыптастыру ісінде толыққанды араласып, үлкен үлес қоса алады ма деп ойлаймын. Рахмет, қымбат спикерлер, енді тіл жағын толық қамтыдық деп ойлаймын. Мен де бір тоқталып өтсем. Өзі мынау қазақтың тілі ол қазақтың жаны. Мынау қасиетті қазақ жерінде туылғаннан кейін мен ойлаймын барлықтарымыздың ана тіліміз қазақ тілі болу қажет. Мен өзім мынау Жезқазған өңірінде оқыдым, қазақ мектебінде оқыдым. Мен ғана емес, біздің отбасыда үш ұл, үш қыз болсақ, барлығымыз да қазақ тілінде оқыдық, қазақ мектебін бітірдік. Және де қазір мынау екі қызым және ұлым, олар да қазақ мектебінде оқып жатыр. Бұл мен ойлаймын, орта және де мынау мектеп мәселесі өте және де бұл мен ойлаймын, ең бірінші үйдегі тәрбиеден басталады. Сондықтан мынау тіл мәселесіне бүгін өте жақсы сөздер айтылды. Мен ойлаймын, көптеген мәселелер шешілу барысында. Бүгін мына Қазақстан халқы ассамблеясы негізінен алғаш рет Қазақстан халқы ассамблеясынан этно медиаторлар институты құрылды ғой. Бір жылдың ішінде 10,000-ға жуық өтініштер қаралған екен. Осы жерде сіз жауап берсеңіз ыңғайлы болатын шығар. Осы этно медиациялық орталықтар орталық негізгі функциясы қандай? 10,000-ға жуық өтініш деген қандай өтініштер келіп түсіп жатыр? Және оған қалай азаматтар хабар жаза алады? Медиация деген екі тараптың ұрыс керісі соны бітістіретін орган ғой. Негізі медиация саласы біршама жылдардан бері практикада қолданып келе жатыр. Бірақ этномедиация деген жаңа ұғым, жаңа институт қалыптасып отыр. Бүгінгі таңда мынадай өзекті мәселе тұр. Екі жақ ұрысып келеді, сотқа барады, немесе жаңағыдай ішкі істер жаңағыдай органдарына барады. Сол кезде оларды медиаторға жібереді. Ол медиатор этно саланы меңгерген адам ба? Міне осындай бір мәселе бар. Бүгінгі таңда мына ассамблея өзінің бір пулын қалыптастырып үлгерді деп айтуға болады. 5 күндік оқулар бар ол жерде. Ол жерде жаңағыдай бүгінгі таңда 3 күндік оқытамыз дегендер де бір ұсыныстар болып жатыр деген бүгінгі ашық жұмыс нақты мысал ғой, көрсетіліп тұрған. Соның барлығы 10,000 арыз шағым қаралды, 10,000 мәселе, 10,000 арыз шағым қаралды дегенде кемінде 20,000 адам жаңағыдай достастырды, мәселе оңтайлы шешілді деген нәрсе. Ол мәселе сотқа барған жоқ деген нәрсе. Егер ол сотқа баратын болса, медиатордан өтіп кетті, сотқа барады, соттың мәселесін білеміз. Бір жақты күштеп соған мәжбүрлейді. А медиацияда баяғы билер соты деген болды, қарияларымыз, солардың барлығы шешіп отырды ғой. Міне тура сол процестерді бүгінгі заманымызға аудару. Бүгінгі таңда ассамблея қасында сол институт құрылды. Және де жұмыс істеу керек. Барлық өңірлерде, барлық ауылдарда сол этномедиацияны меңгерген азаматтар болу керек. Бұны оқытудың өзіні жолдары бар, тәсілдері бар. Оның барлығына уақыт керек болады. Ассамблеяның соны негізгі бағыт ретінде ұстанып отқаны бүгінгі жаңа Қазақстанымызды жаңарған серпінмен, жаңа серпінмен алға қадам басқан ассамблеяның бір көрінісі ретінде айтуға болады. Өзге тәсіл арқылы азаматтарды келісімге шақыру, келістіру. Негізінен мына келген азаматтардың арасында кикілжің, кейбір жағдайда бір этнос өкіліне түгелдей жабыла салуы, былай қарасаңыз үлкен көп жағдайда дау қалып келіп жатады, мысалға араздық қалып келіп жатады. Негізі сол дәл сол мәселені бір даурықпай ақ сол жерде шеше салуға болады. Яки этно медиация институты деген сол мақсатта құрылып жатыр. Тағы қандай жолдар бар, қалай ойлайсыздар? Осындай бір келіспеушіліктердің алдын алатындай. Енді жалпы осыған дейін біздерде ассамблеяның жанында қоғамдық келісім кеңестер жұмыс жасады. Енді қазір жаңа қарқын уақыт ол өзінің міндеттерін, функциясын бәрін орындады. Қазір ақсақалдар кеңесіне беріліп жатыр. Ол кез келген уақытта бұның жаңағы о бастан құрылғандағы ассамблея негізгі осы этномедиация сол алғашқы күннен бастап қалыптасты. Ұлттардың арасындағы ұлтаралық дүниелерді реттеуде. Бұл 10,000 деген қазір нақты дерекші, одан да асып кеткен дүниелер көп. Біз жалпы кез келген жағдайды біз сүрініп қалғанды таптап кететін дәрежеге жеттік. Сүрінбейтін қазақ өзі айтады, жауапта сүрінбейтін тұяқ жаңылыспайтын жақ болмайды деп. Кейде бір баланың байқаусызда немесе бір азаматтың
немесе ішіп отырып басқа да бір дүние жасап қойған біз бүкіл үлкен әлемдік деңгейге жеткізіп жаңағындай өзіміз жаңағы дүние жасаған болып соған қуанам. Сондықтан мейлінше біз кез келген ұлт бір-біріне деген кеңдікпен, кешірімділікпен қарау керек деп есептеймін. Бүтінге келейік деген адамнан бүліксін іздеудің қажеті жоқ. Сол кешірім алдыңа келсе атаңның құнын кеш деген қазақ ол осы дәстүрді қашан да сақтау керек деп есептеймін. Мен бір қосып кетсем, біз осы жаңа анклаб дейді, оқшауланған бізде этнос өкілдер тұрады, өзбектер солай зерттеген кезде олар айтады. Осы мәселені біз жаңа өз ішімізде шешеміз дейді. 90% жаңағы этнос өкілдерінің ол тұрақтылықты, бірақ 10% кейде бүлік шығаратын мәселелер болған кезде біз өз ішімізде ақсақалда кеңесі, жаңағы этномәдени өкілдермен бірлесіп өз ішімізде шешуге тырысамыз дейді. Жаңағы осы анклабтарда оқшаланған этностарда көбіне бұл біз зерттеген кезде бұл жанжалдардың көбісі тұрмыстық жанжалдар. Бұл жерде саяси басқа мәселе іздеудің қажеті жоқ. Көбіне тұрмыстық деңгейдегі жанжалдар болып табылады этностардың ішіндегі. Рахмет, қымбатты спикерлер. Бізде тағы бір шағын ғана үзілістің уақыты келген екен. Содан кейін қызу әңгімемізді жалғастырсақ, бір минуттан кейін ораламыз. Тікелей эфирдеміз. Әрі қарай жалғастырсақ, мінекей елімізде мыңға жуық этномәдени бірлестік жұмыс істейді екен. Достық үйі бар, 174 жексенбілік мектеп, 30 волонтерлық орталық бар. Осы жаңа біз айтып отырған 30 волонтерлық орталықта 50 мыңға жуық еріктілер бар екен. Еріктілер дегеннен шығады, әрі қарай жалғастырсақ, тек былтырдың өзінде 700 миллионға жуық қаржы көлемінде жаңағы біз бюджетін сұрап жатырмыз, бірақ көрсетілген көмекті айтпаймыз ғой. 700 миллион теңге көлемінде Қазақстан халқының азаматтарына көмек көрсетіліпті. Осы жұмыстарды айтып берсеңіздер, неге кеңінен насихатталмайды? Мен айтсам, жалпы мына волонтерлық дегенге бұл еріктілердің жұмысы. 50 мың ерікті. Бұл еріктілердің жұмысы, бағана енді эфирден сұрап жатырмыз, еріктілер осы 50 мың бар ма деп, бұл 50 мыңнан да асып кетуі мүмкін. Бір ғана мәселені айту керек, бұл еріктілердің жасап жатқан дүниесін ол жаңағы ешкім жасай алмайды. Бұлар жан жүрегімен бар осы өзі бір жақсылық жасап ләззат алатын жастар өте көп. Тіпті қараусыз қалған қарияға да барады. Пандемия кезінде көрдік. Пандемия кезінде бұлар жастар өзі өлім жайлы ештеңе ойлаған жоқ. Ол жаңа қысылып жатқан жандарға ассамблеяның жанында болсын. Басқа да еріктілер түгел өздері жайлы емес, өзгенің өміріне көмектесуді ойлады. Қаншама дүние көмек жасады. Жаңа 700 миллион деген бер жағы шығар. Былтыр ғана біздің Қазақстанда болған жаңағы өрттің кезеңінде ассамблея жастары болсын, басқа да еріктілер болсын, олардың жасаған көмегі ұшан теңіз. Елден бұрын бар апат, лидердегі жағдай болсын, Қостанайдағы өрт болсын. Алдымен кім барды? Осы ассамблеяның жастары жүрді. Оның жаңағы біздің партияның жанындағы жастар жүрді. Тағы бір сан бар, 150 мыңға жуық азаматқа көмек көрсеткен екен. Енді сондықтан ол цифрдың артында қаншама тағдыр бар. Бұл жерде тағы бір мәселе бар. 700 миллион деп отқан, 150 мың деп отқан. Бұл мына мұсылмандықта, қазақылықта бір не бар. Оң қолың берген, сол қолың білмесін дейді. Өзім мысалы баяғы ұжымымызбен бір осындай ассамблеяның іс-шарасына қатыстық, демеушілік жасадық. Мақтаралды су алып жатты сол кезде. Кейін маған звондап сұрайды. Сіздердің жалпы көмектеріңіздің сомасы қанша болды деп. Айтып қоя аласың. Символ, жаңа символический бір сумманы айта салдық ол кезде. Ол айтқан суммамыз негізгі болған нәрседен 4 есе аз. Бұл жердегі де 2-3 есе артық кетуі мүмкін. Ал енді 150 мың адам кім? 150 мың адамды халқының ішінде жүріп, тура сіздердің бақ өкілі болған сияқты, мен де журналист мамандығы болғаннан кейін солардың арасында жүрдім. Сол көмекті алған адам, азаматтарды білеміз. Беріп жатқан адам оны жариялап, әлеуметтік желіге шығарып, ассамблеяның сайтына іліп, ондай нәрсеге бара алмайсың. Ол моральдық тұрғыдан, этикалық тұрғыдан келмейді. Оның барлығы бүгінгі таңда қарапайым халықтың арасында. Тіпті ассамблеяның волонтерлық жаңағындай еріктілерінің істеген тірліктері дүкендерге барады, бір шкафты қойып қояды, ішіне керек затыңызды алыңыз, қажет емес нәрсені қойыңыз орнына. Міне осындай бір бастамалар бар. Бұл қарапайым ғанасы. Ал негізі ол жерде миллиондап қаржылар Түркия еліне болып жатқан басқа кезінде барлығын көріп отырмыз ол нәрсені. Міне, рахмет, Әлішер мырза, Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырған жобаларды бір қысқаша айтып кетсекші. Рұқсат па? Мәдени ағартушылық жобасы, қазақтану,
Қазақтану мәдени ағартушылық жобасы, шаңырақ шығармашылық байқауы, бірлік әлеуметтік волонтерлық жобасы, білім беру волонтерлік жобасы, еріктілер жұмысы қойымды, тәрбие, келісім, мың бала республикалық мәдени ағарту жобасы, Қазақстан халқы ассамблеясы тұңғыш президент жолымен халықтық экспедициясы жобасы, туған жер байқауы, еңбек елдің мұрат арнайы жобасы. Мінекей осындай ірі-ірі жұмыстар атқарылған. Ассамблеясының әр сессиясында айтылатын ең негізгі мәселе бұл мемлекеттік деңгейдегі Владимир Мырза, патриотизм мемлекеттік деңгейдегі біртұтас ұлт дегенді біз бүгінде енді қозғалды ғой бұл мәселе. Осы жайында тоқталыңыздаршы. Біз қалай түсінуіміз керек? Сосын патриотизмнің негізі деген, сіз жаңа Владимир Мырза айттыңыз ғой, жастардың арасында жұмыс істейміз деп. Патриотизмнің өзегі неде? Ол жалаң ұран емес. Қазір көріп жатырмыз. Жалпақ шешейлік, жалаң ұранның жарға шығатынында білесіздер жақсы. Ол алысқа бармайды, оның мен іштен көзгермейді. Ол мемлекетшілдік деген басқа мәселе ғой. Енді әрине қысқа сөзбен де жауап беруге болады. Патриотизм деген отансүйгіштік деген. Yeah. Бірақ патриотизм, отансүйгіштік немен байқалады? Жаңа ғана айтылған мәселе, мысалы, еріктілер. 50 мыңнан астам еріктілер дегенде мынандай бір ой келеді. Біз Қазақстанның болашағына сенімдіміз. Өйткені бұл жастар саналы, санасы бекіген, қоғамдағы жағдайды түсіне білетін, жан дүниесімен түсіне білетін нағыз азаматтар, жастар. Бұл, яғни еріктілер тобы тек қана біреуге көмек көрсету мақсатында емес, бұл жастардың тәрбиеленуі жолы. Енді мына жобаларға қараңыздар, өздеріңіз назар аударыңыздар. Атауларына. Ассамблея тарапынан келген жобалар, бірақ бәрінің атаулары қазақи. Яғни қазақи, ортаға бағытталған қазақи атаулар. Яғни бұл жерде патриот деген ұғымды біз еңбек арқылы дәлелдейтін, өзінің отан сүйгіштігін еңбек арқылы дәлелдейтін, өзінің отанына деген сәлде бір қызмет етсем екен, осы жермен тағдырымды байланыстырсам екен, осы жермен жалғыз ғана отаным деп қабылдайтын азаматты айтуға болады. Менің ойымша. Біз жастарды осы бағытта тәрбиелегіміз келеді. Сингапурдың мемлекет қайраткері Ли Куан Гюдің әлгі үшінші әлемнен бірінші әлемге дегенде жазылғаны бар ғой. Конфуций пәлсапасына сүйенеді. Бұл жердегі негізгі даналық азаматтардың барлығының еңбек сүйгіштігі, үкіметке бас егіштігі, мемлекеттің алдындағы борышын түсінгіштігі деген шығыс даналық осында жатыр ғой мысалға. Сіздің айтып отырғаныңыз да сол. Бір ғана мәселені айтқым келеді, Ерғана. Бұл енді отан сүйгіштік деген жаңағы патриотизм деген ол әркімнің өзінің отының басынан басталу керек. Ол қазақша айтқанда ананың сүтімен, әкенің қанымен, отбасындағы тәрбиеден. Ол отының басында өзін жақсы көрмеген, отбасын қадірлей алмаған, өзінің әке шешесінің мейірін алмаған адамнан еш уақытта ол отан сүйгіштікті талап ете алмаймыз. Сондықтан кез келген нәрсенің мемлекеттің тірегі отбасы. Сол отбасынан бастайды. Мен қазақтану мен мың бала жобасында мына жобаның барлығын жұрт ойлайтын шығар, осы ассамблея мемлекеттен қыруар қаражат. Мен өзім ойлаймын, көбісі меценаттардың қолдауымен мынау қазақтану жобасында мың балады осы аумақтарды осы жекелей кәсіпкерлердің өзіміз сияқты азаматтардың шынайы қолдауымен үлкен үлкен жобаларды іске асырдық. Содан біз мемлекеттен бір тиын сұрағанымыз жоқ, бірақ жан дүниемізбен жасадық. Сонда жаңағы қаншама жастардың арман тілегіне аздап болса да қанат бітірді. Сондықтан ассамблеяға осы жобаны оқып көріп отырған көрермендер айтуы мүмкін, мынаның бәрін санап жүр, бәленбай миллиард кетті деп ертең біреу жазып жүрмесе әкеңіз қолыңыз. Сондықтан ассамблея осы бір жақсы идеяларды ортаға салып еріктілердің бір жақсы азаматтардың басын қосып жұмыс жасайды. Бір ғана тағы да айтқым келетін жаңағы ассамблея қанша қоғамдық келісімдердің жанында этномәдени бірлестіктер бар. Оларға мемлекеттен ешқандай қаражат бөлмейді. Тек қана кейбір облыстарда бар. Жылына бір мәрте 1 мамыр кезінде әкімнің гранты 700 мың теңгеден бөлінеді. Соны ұтып алу үшін олар да үлкен конкурстардан өтеді. Сондай ғана демеулер бар. Дегенімен де этномәдени бірлестіктер болсын, мына біздің жаңа этностардың барлығы ол ішкі өздерінің жаңағы ел сүйгіштігі, өзін өзі құрметтеу арқылы өзгеге құрмет жасауды көрсетіп жатыр деп есептеймін. Әрине. Зерттеу жүргіздік, осы этнос өкілдерінен сіз кімсіз деп сұрақ қойдық. Сонда олар айтты, біз Қазақстан азаматымыз деді. Яғни олардың 70
80% өзін Қазақстан азаматым деп санайды. Ең бірінші сол мемлекетпен байланысы. Бұл жерден патриотизмді көреді. Сосын біз осы жерде қалғымыз келеме дегенде 80%-дан астамы, "Я, біз Қазақстан болашағымыз, болашағымызды осы елмен байланыстырамыз" деді. 50%-дан астамы Қазақстан менің мемлекетім деп санайтындай. Осылардың барлығы, яғни бірегейліктің олар өздерін Қазақстан азаматы деп санайтындығының көрсеткіші болып табылады. Біздің елде осы кешірім сұрай, осы этнос дейміз ғой, этнос деп, әлшеріміз этнос деп айтып отырмыз, олардың алды мысалға 7-ші ұрпағына дейін бізде елде тұрып жатқан этностар бар ғой. Әрине, мені жеті атам осы жерде туып өсті. Мен Қазақстанды отаным демей. Біртұтастылық деген осы ғой. Әрине, осыған келіп жатырмыз. Енді нәзік жерлері бар. Мен жаңа бір орында да айттым. 91-ші жылы тәуелсіздік алған кезде көптеген этнос өкілдерінде таңдау болды. Бұл өте ауыр таңдау болды. Тарихи отанға кете ме, или Қазақстанды қала ма? Міне, бүгінгі таңда Қазақстанды мекендеп отқан, Қазақстанның азаматымыз деп отқан этностың, Қазақстан халқының барлығы осы жерде өзінің тағдырын, балашағасын, ұрпақтарының тағдырын Қазақстанмен байлады. Бүгінгі таңда сондықтан да мынау көріп жатқанымыз, олардың барлығы қазақ тілін меңгереміз, бір жаңдай ұлтқа айналамыз деген мәселелерді көтеріп отқанының негізгі себебі осы жерде. Ал екінші теңгенің арчағы бар. Қазіргі бүгінгі бағдарламамызды бір екі рет естідім жаңағыдай өзге ұлттар, өзге халықтар, өзге этностар деген терминдер. Бұл жерде өзге деген сөз болмау керек. Қазақстанның біркелкі деп отырмыз, бірақ жаңағыдай өзге деген сөзді қосамыз да осы жер сәл ауырлау тиеді. Біз енді білмеймін, оны тиісті органдар, ғалымдарымыз бар, солар осы басқа тілге тура аударғанда да құлаққа түрпідей тиеді дейсіз ғой. Иә, соның бәрін ескеру керек. Қазақстанның аумағында тұрып жатыр. Жеті атамыз осы жерде өсті. Жеті ұрпағымыз осы жерде дамса дейміз. Осы мемлекетпен жаңағындай тағдырымыз бірікті дейміз. Кіндігіміз бірікті дейміз. Біз Қазақстан халқымыз деп отырмыз. Міне осындай тұста ондай өзге деген басқаларды бір қабылдай алмаймыз. Бүгінгі таңда мына ассамблеяның күн тәртібіне осы мәселенің шығуы да уақыттың келгені, пісіп жеткені деп оған ешкім қарсы болып, ондай пікірлерді мен өзім естіген жоқпын. Болмау да керек. Жансақ бір-екі адамдар мәселе көтеруі мүмкін, оларға дұрыс түсіндіру керек. Міне мәселе осы жерде болып тұр. Негіздің бәрі осы түсіндіруден басталады. Түсіндіре білсек, түсінсе аламыз деп ойлауымыз керек негізі. Мемлекет басшысының сенаттағы 15 квотасы 10-ға қысқарды. Оның 5-уін ассамблея ұсына алады. Мәжілістегі квотаның сенатқа жөнелтілуінің сырын неде десек, қалай? Бұл жерде біз жаңа этностардан сізді қандай мәселелер толғандырады деп сұрақ қойған кезде, ол жаңа инфрақұрылым, демалыс уақытын өткізу, медицина, білімнің сапасы деп жауап берді. Яғни бұл жерде барлық этнос өкілдеріне бірақ нәрселер толғандырады. Ғылыми жолмен келдік қой бірден емес. Иә. Сондықтан бұл жерде мәселені көтеру де сол жаңағы шешім қабылдауға әсер ету де барлығымыз бірақ нәрселер, бүкіл Қазақстанға ортақ мәселені көтереміз. Ал бізде көп қоғамның қызығушылығы, ойы, қорқанышы бар, бізде олар басқа өз мәселесін көтеріп қоя ма деген кезде. Бұл жерде орта қазақстандық мәселелерді көрсетеді, көтереді. Қысқарт деп айтып отырсыз ғой, бүгінгі жиын барысында арнайы тізіммен айтылып өтті. Қазақстан парламенті мәжілісінде 10 этнос ассамблеяның өкілдері бар. 10 дана. Сенатта да тура сол көлемде. Бұл дегеніміз екі палатада да 20-ға жуық адамдар, бұл тек қана ассамблеяның өкілдері, мүшелері, заңды мүшелері. Ал енді ассамблеяның жақтастары бар. Ол айтқанымыз жаңында 19 миллион Қазақстанның халқы деп есептеуге болады. Енді сол жанашырлары, әрине, ол бұл жерде мүшелік куәлігін алған азаматтар бар. Және оны жақтастары бар ғой. Соның барлығына қызмет жасап отқан, ол жанында 50 мың, 30 мың волонтерға еріктіге біз ешқайсына куәлік берген жоқпыз. Олар өздігінен қызмет жасап отыр. Міне осы. Енді 5 сенатқа ұсынылған кандидаттың жаңағы арасында мен бармын депутаттың. Бүгінгі таңда 5-тік. Бұл жерде негізгі мемлекет басшысының ойы бар тұғын. Мәжіліс заң шығарумен, олар заңмен отырады, қағазбен отырады, заңды талдайды, қабылдайды, бекітеді. Ал сенат өңірлермен жұмыс істейді. Ал бізде этностың өкілдері, ассамблеяның мүшелері барлығы өңірлерде. Солармен тікелей байланысқа шығу үшін сенатқа ауыстырған сондай бір ой болған. Бүгінгі таңда біз сол жұмысты бастап кеттік. Өңірлердегі ассамблеяның тікелей жұмысына байланысты, іс-шаралар, дәріптеу мәселелерге байланысты іс-шараларды өткізуге гранттар мәселесі. Оны көтеріп отырмыз бүгінгі таңда. Ретке келтіру мәселесі соның барлығы. Оқулықтар мәселесі, жаңағыдай
этно мектептер бар. Ол жердегі білім сапасы, мен осылардың барлығын көтеріп отырмыз. Және де бұл жерде енді ассамблеяның рөлі деген мәселе келетті. Бәрі сұрақ қояды бізге, қажет пе, қажет емес пе. Бүгінгі шараның барысында өзімде әлеуметтік желіде нелерімізге сондай бір сұрақтар қояды. Осының да жауабын бере кетейін мен. Ассамблеяның жемісін, өнімін біз 10 жыл, 20 жыл, 50 жыл, 100 жылдан кейін біле аламыз. Оның бүгін көрем дейтін болса, бүгін таңда мына азаматтық соғыстар болып жатқан, Африка елдері бар, басқа араб елдеріндегі соғыстарға қарасаңыз. Содан көріп, содан баған алуымыз керек. Бұл біз мына кружканы шығаратын, жаңдай дәптер ручка шығаратын бір цех емес, бұл ассамблея дегеніміз идеология. Бүгін таңда 95-ші жылда ассамблея құрылған болса, соның жемісін міне бүгін таңда біз көріп отырмыз. Сенатқа бардық, немесе балдарымыз мектепке барып отыр. Соғыс қаупінен ешқайсымыз қорқып отқан жоқпыз ғой. Басқа мемлекеттерде қалай болды? Көшеге шыға алмайды. Мынау Латын Америкасындағы мемлекеттерді көріп жатсақ, қарапайым мына жақында өзіміздің неде тұрған Пакистан елінде болып жатқан, Ауғанстан елінде болып жатқан жағдайлардың бәрін осын ескеру керек. Мына осымен ғана бағалау керек деп ойлаймын. Ол жаңағындай бір азамат бізге қажет па дейді, оның артынан жаңағындай әлеуметтік желіде отырып алады. Оның көпшілігі Қазақстанның территориясында емес, сыртта отқан азаматтар сол пікірді қалыптастырып отқан. Жаңа бұғып қалатын дегеніміз сол, біз ашық шығуымыз керек, соған жауап беруіміз керек. Қымбат спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге бірден бір зор алғысымды айтқым келеді. Өте өзекті тақырып. Ертең жалғасы болады. Тағы да шақырып қалуымыз мүмкін студиямызға. Сондықтан ертеңде біз маңызды мәселелер қаралатынына сендіміз, бек сендіміз. Эфирімізді мынау сессияның негізгі тақырыбымен ғана аяқтауға болатын сияқты. Әділетті Қазақстан. Бірлік, тұрақтылық, даму. Бағдарламамыздың басында айттық, қазір әлемге жетпей отырған осы. Бірлік бар жерде тұрақтылық болады. Тұрақтылық бар жерде әлбетте даму жүреді. Даму болады. Рахмет айтамыз тағы да. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар.